Баршаңызға сәлем, мені құрметті YouTube көрермендерім. Мен сіздерге бүгін осындай керемет қамыры үгітілмелі болып келетін рогаликінің рецептімен бөліскелі отырмын. Алдымен өлшенген ұнға кішкене қопсытқыш салып, сары майды я болмаса сапалы маргаринді алып, осылай үгітілмелі қамыр жасаймыз. Сосын барып қолдың қаймағы немесе дүкеннің 20% қаймағын алып, үстіне жұмыртқа қосып, қамырды жұмсақ етіп илеп аламыз. Иленген қамырды кішкене тоңазытқышқа орап қойып қоямыз. Негізінде песочный қамырдың барлығы салқындықты жақсы көреді. Сондықтан да міндетті түрде кез келген пирогқа болсын, кез келген қамырды илеген кезде осындай песочный қамырды міндетті түрде тоңазытқышқа 1-2 сағатқа қойып қою қажет. Енді қамырды қажетінше қанша бөлікке бөлінсе де осылай кішкене бруста бөліп аламыз. Содан кейін барып ортасына варенка я болмаса менікі сияқты осындай алманың езбесі, яғни повидласын салсаңыздар болады. Болмаса шоколад салып осылай етіп бас жағын және екі шетін ортасындағы салмасы шығып кетпейтіндей етіп түйеміз. Қызып тұрған пешке салып пісіріп аламыз. Әркім өз пешінің қызуына қарайды, және де бұл өте жылдам тез піседі. Байқасаңыздар, бұл қамырға ешқандай қант қосылған жоқ, тұз қосылған жоқ. Себебі оның ортасындағы салмасының өзі өте тәтті салма салынатын болғандықтан ол міндетті емес. Ал енді піскен кезде қараңыздар, түрі осындай әдемі болып шығады. Бетіне ешқандай жұмыртқа жағудың қажеті жоқ. Және де кішкене қант ұнтағын сеуіп қойсаңыздар, міне осындай керемет рогалики болып шығады. Жұмсақ әрі қамыры үгітіліп тұратын. Қараңыздар, қандай керемет жұмсақ, өте дәмді. Жасап көріңіздер. Барлықтарыңызға кеңес беремін. Келесі видеоларда көріскенше аман сау болыңыздар. Рецепт описание бөлімінде және каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.